Армысыздар, жетсу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Эльвира Бақыт. Алдымен қысқа шаңдатпаға көз жүгіртейік. Мерейлі отбасы байқауының өңірлік кезеңін қорытындыланды. Ақанаевтар мен Угничевтар 2016 жылдың ең үлгілі жанұялары деп танылды. Зиянкестермен күрес бір сәтке де тоқтамас емес. Балқаш ауданында шегірткеге қарсы дәрілеу жұмыстары жүріп жатыр. Жетісу жұлдыздары республикалық турнирі жалғасып жатыр. Бұл жолы олимпиада жүлдегері Нұрбақыт Теңізбаевтың құрметіне жарыс өтті. Енді толығырақ. Бүгін Талдықорғанда мерейлі отбасы байқауының өңірлік кезеңінің қорытындысы шығарылды. Жеңімпаздарды Алматы облысының әкімі Амандық Баталов марапаттады. Атап өтерлігі, бірінші орын иеленгендер ендігі жерде республикалық байқауға қатысып, облыс намысын қорғайтын болады. Отан отбасынан басталады. Қай заманда да қоғамды топтастыру үшін ең әуелі отбасын нығайту керек деген екен Қытайдың ұлы ғұламасы Конфуций. Елімізде 4 миллион 730 мыңға жуық отбасы бар. Елбасы бастамасымен енгізілгеніне 3-ші жыл болған мерейлі отбасы байқауының мән мақсаты айтпаса да түсінікті. Отбасылық құндылықтарды дәріптеу, жанұя береке бірлігін арттыру, ал әр жанұя мемлекет құраушы құнды бірлік. Ардақтарайын, отбасы әрбір адам үшін рухани тәрбие мектебі, отан, ел сияқты қасиетті ұғымдардың мөлдір бастауы. Мәңгілік елге бастайтын ең абыройлы, ең мәртебелі жолда ұлағатты отбасының орны бөлек. Байқауда үздік шыққандар Жетісудың мерейлі отбасылары барша қазақ елінің мақтанышы деп білемін. Тәуелсіз еліміздің әр шаңырағына береке, бірлік, бақыт пен шаттық тілеймін. Еліміз өркендей берсін. Мерейлі отбасы ұлттық байқау алғаш рет 2014 жылы қолға алынды. Діттегені мемлекет байлығы адам тәрбиеленетін қазақстандық отбасының қоғамдағы рөлін арттыру. Араға бір жыл салып елбасы тапсырмалар аясында елімізде жаңа бағдарламада қабылданды. Көтерген аманатына сай атауы да ұзақ. Отбасылық қатынастарды, моральдық этикалық және рухани адамгершілік құндылықтарды нығайтудың 2015-2020 жылдарға арналған жалпы ұлттық іс-шаралары деп аталады. Қоғамды ізгілендірер құжат дейді Қазақстан Республикасы президенті жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия төрағасының орынбасары Ләззат Сүлеймен. Аманды Қабасұлының қолынан үлкен марапат алған отбасылар, сіздердің марапаттарыңыз құтты болсын деп айтқым келеді. Және Аманды Қабасұлы кеңес кезіндегі алтын шаңырақ деп аталған үлкен конкурстың жеңімпазы болған Баталовтар әулетінің өкілі. Ұлттық байқаудың іріктеу турлары өңірлерде өтті. Алматы облысынан биылдыққа 255 жарасымды жанұя тізімделіпті. Таңдай талғай келе облыстық сайысқа 30 отбасы шақырылды. Лайықтылар көп. Соған сәйкес жүлделі үш орынға да қос-қос жеңімпаздардан тағайындалды. Бірінші орынды мәселен талғарлық Ақанаевтар мен қапшағайлық Угничевтар бөлісті. Амандос Ақанаев атақты суретші, мемлекеттік сыйлық иегері, еңбектері әлемдегі музейлерге қойылған. Жұбайы Нелли мен екі баласы, бес немересі түп-түгел қылғалам өнерінде. Ал Угничевтар өз балаларымен қоса өзгенің 17 баласында бағып-қағып отыр. Құдайға шүкір, осындай Алла тағала талап беріп, осындай ой беріп, пікір беріп. Біз енді өзіміздің ел үшін, отан үшін, балаларымызды, өзімізді, сондай сүйіп отанымызды, елімізді, жерімізді. Мына Алматыдан мен 5 жыл болды шықпаған едім. Бүгін мына жолды көріп, табиғатты көріп, өте қуандым, өте қуандым. Талдықорғанға қуандым. Қандай өсіп, қандай өріліп жатыр Талдықорған. Ол, Құдайға шүкір, аспанымыз ашық болса, осында балаларымыз өсіп, өздерінің мына мақсаттарына жетіп жатса, одан артық не керек? Бірінші орын еленген Ақанаевтар мен Угничевтер таяуда Астанаға жол тартпақ. Ұлттық байқаудың республикалық кезеңінде Алматы облысының намысын қорғайды. Конкурс жеңімпаздарын жылдағы дәстүр бойынша елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі марапаттайтын болады. Ал екінші, үшінші орын алған отбасыларының игі тірліктері өзгелерге кеңінен насихатталатын болады. Кәриеммен екеуміз 60 жыл отастық. 6 бала өсірдік, бәрі жоғары білімді, өздерінің мамандығы, оқып шыққан мамандығымен бәрі әр салада қызмет етіп атыр. Құдайға тауба, енді мына мерейлі отбасы деп 3 жылдан бері шығарып атыр. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа рахметімді айтам. Мына халыққа
жақсы отбасыларын таныстырып, орын беріп, өстіп құрметтеп жатқанына өте қуаныштымын. Жалпы кезгілген байқау марапаттауымен маңызды. Озық танылған 30 отбасы да Талдықорғаннан мерейлі отбасы екендіктерін дәлелдейтін облыс әкімі мөрі басылған алғыс хаттармен ақшалай сыйлықтар алып қайтты. Өздеріне мақтаныш, өзгелерге өнеге, жақсыдан үйренбекке деген. Гүлжанат Мақұлжанова, Асхат Мұсабеков, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда Алматы облысының ауыл әкімдеріне арналған жергілікті басқаруды дамыту мәселелері бойынша 3 күндік семинар-тренинг басталды. Оқыту курсы шілденің 2-сіне дейін жалғасады. Жалпы облыста ауылдық және қалалық маңызы бар округтерді қосқанда 253 әкім бар. Олар 5 топқа бөлініп оқиды. Семинардың алғашқы күні Еңбекші Қазақ, Қаратал және Балқаш аудандарынан 50-ге жуық әкім қамтылды. Оқытушы ретінде Зерде оқу орталығының мамандары мен аймақ басшысының бас инспекторы сөз сөйледі. Ұлттық экономика министрлігінің бастамасымен ұйымдастырылған мұндай оқыту семинарлары республиканың барлық өңірлерінде өтіп жатыр. Мақсат – 100 нақты қадам ұлт жоспарын жүзеге асыру. Арнайы кесте бойынша біздің Алматы облысында осы курстар 15-ші маусым мен 2-ші шілде аралығында ұйымдастырылады. Бұл өте қажетті іс-шара деп есептеймін. Себебі осы курстардың барысында ауыл әкімдеріне қазіргі заманның талабына сай қажетті заңдылық нормалары, оларды іске асыру жолдары, әсіресе азаматтарды күнделікті өзін-өзі басқару ісіне тарту мәселелері түсіндіріліп оқытылатын болады. Бұл шара жергілікті органдар әкімдеріне өзінің жергілікті жұмыстарына көмек ретінде және құжаттарды дұрыс дайындауға, оларды дұрыс жүргізуге соған үлкен септігін тигізеді деп ойлаймыз. Діннің талабы – тыныштық пен бейбітшілік. Осы тақырыпта Кербұлақ ауданының Шоқан ауылында облыстық семинар өтті. Мақсаты – аймақта тұрақтылықты, толеранттылықты, конфессияаралық келісім мен ұлтаралық татулықты сақтауға бағытталған. Алматы облысы Дін істері басқармасының басшысы Рахмет Естәулетовтің айтуынша, басқарма жыл басынан бері 100-ге тарта жиын өткізген. Олардың ішінде ең тиімдісі осындай семинарлар. Себебі оған дінтанушылар, ғылыми дәрежесі бар теологтар қатысады. Барлығының көздегені халықтың діни сауаттылығын арттыру. Бүгінде арнайы шақырылған қонақтар семинардың күн тәртібіндегі мәселелер бойынша баяндама жасады. Ал семинарға қатысқан облыстық экстремизмге қарсы күрес басқармасының өкілі жиылған қауымды экстремистік және террористік әрекетке қарсы Қазақстан Республикасының ұлттық заңнамасымен таныстырды. Семинар соңында кербұлақтықтар дін мәселелеріне қатысты сауалдарына толыққанды жауап алды. Айта кетерлігі, қазіргі уақытта Алматы облысында дәстүрлі дінмен экстремизмнің аражігін түсіндіру бойынша 20 ақпараттық топ жұмыс атқаруда. Оның құрамында 300-ден аса білікті басшылар, білімді дінтанушылар, осы саланы жетік меңгерген саясаттанушылар да бар. Теріс дін ағымдардың орын алғанда жасырын емес, оны бәрі біледі, бірақ та сол білместікпен кетіп баған дін ағымдағы жастарды қазір оңалту жұмыстар арқылы осы дәстүрі діни жолына алып келіп, соны қабылдату мақсаты тұр. Бұл тұрғыда да жұмыстар аз емес, атқарылып жатыр. Әдейі бүгін осы семинарға мына құқық қорғау органдарында қызметкерлері келіп қатысып отыр. Өйткені бұл кейде діни жаңағы теріс ағымдар бұл заң бұзушылық жолымен келеді ғой. Міне осыған да ертең заң тұрғыда сіздер жауапқа тартыласыңдар деген әңгімені жеткізгіміз келеді. Сарапшылар мен ғалымдар, мамандар, отандас теологтың танушылары бар. Осының барлығы бірден бір шешімге келіп отыр. Яғни осы бүкіл дәстүрлі емес бағыттағы ағымдарды, жат ағымдарды барлығын жауып тастаса, яғни оларға тыйым салса, мен соларға тыйым салу арқылы мына өзіміздің жастарымызды үлкен бір қорғанға аламыз. Оларға тыйым салу арқылы альтернативті түрде осы дәстүрлі бағытты да жаңа параллельно түсіндіруіміз қажет. Хабарымыз жалғастырамыз. Алматыда ядролық медицина орталығын ашу жоспарланып отыр. Оңтүстік Қазақстан облысында ер азамат Конго Қырымқанды безгегінен көз жұмды. Ал Петропавлда мүмкіндігі шектеулі кәсіпкерлерді қолдау акциясы өтуде. Ел жаңалықтарына кезек берсек.
Быйыл Алматыда ядролық медицина орталығын ашу жоспарланып отыр. Ядролық физика институтының бас директоры Саябек Сахиевтің айтуынша, орталық елімізі отандық радиофарм препараттармен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Қазіргі уақытта шетелден алынатын дәрілерді біздің ғалымдар өзіндік технологияны қолдану арқылы қолжетімді бағамен өндіруді мақсат етіп отыр. Петропавл қаласында мүмкіндігі шектеулі кәсіпкерлерді қолдауға арналған акция өтуде. Даму кәсіпкерлікті қолдау қоры ұйымдастырған шараға негізіне мемлекетті қызметкерлер атсалысып жатыр. Олар қағаз қалдықтарын арнай орынға тапсырып, түскен ақшаны мүмкіндігі шектеулі іскер азаматтардың керек жарағына жұмсайды. Даму қоры қала тұрғындарын да бұл акцияға қатысуға шақырады. Оңтүстік Қазақстан облысының Ордабасы ауданында ер азамат дертінен айықпастан ауруханада көз жұмды. Дәрігерлер оның қырымқанды безгегінен қайтыс болды деген күдіктің барын айтады. Өткені науқасының клиникалық белгілері соған ұқсайды. Жалпы оңтүстік Қазақстан облысының бірнеше ауданы кенелердің табиғи ошағы саналады. Биылдың өзінде мұнда 4 адам қырымқанды безгегін жұқтырып, дәрігерлерін дер кезінде көмегінің нәтижесінде айығып кеткен. Ал қайтыс болған азамат науқасы асқынып кеткенде ғана аудандық ауруханаға келіп түскен. Ақтөбеде 6-шы 3 жылдызы елімнің патриоттық әндер байқауы өтті. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына арналған шараның мақсаты Кеңес одағының батырлары Әлия Молдағұлова, Мәншүк Маметова және Хиуаз Доспанованы ерлігін ұлықтап, өскелең ұрпаққа үлгі ету. Өнер додасынан үздік шыққандар енді гала-концертке қатысып, оркестрдің сүйемелдеуімен өнер көрсететін болады. Балқаш ауданында азиялық шегірткеге қарсы күрес жұмыстары қызу жүріп жатыр. Өйткені шаруалар үшін одан келетін шығын орасан. Жалпы зиянкес жәндіктер биыл әдеттегіден ерте оянған. Мұның себебін тілшіміз Мадина Берікқызы біліп қайтты. Мырзағали Жұмабеков Қарой ауылдық округіндегі ірі шаруа қожалық иесі. 4000 гектарға жуық жайылымдық жері бар. Жыл сайын шөп жинау кезеңі қарсаңда зиянкестермен күресетінін айтады. Биыл ол тиісті мекемелерге дер кезінде хабарласып, шегірткенің жаппай таралуының алдын алды. Улайтын мәшинелер жіберді, оның сәмелеттер келді. Сөйтіп дәлір уағында көрілген шараның арқасында қазір шегіртке азайды, таусылу азайды қысқасы. Сөйтіп шабындықтарымызды, жаңағы жайылымдықтарымызды аман сақтап қалдық. Балқаш ауданында 15 ауылдық округ бар. Қазір соның төртеуінде азиялық шегірткенің шыққандығы анықталған. Соған байланысты мамандар бірден зиянкестерге қарсы дәрілі жұмыстарына кіріскен. Жалпы биыл аймақта 65 мың гектар жерді химиялық өңдеуден өткізу жоспарланып отыр. Бүгінде оның тең жартысы қамтылды. Он күн обработкасы жасалған жер препарат вицилин 48%-не. Оның күші 40 күн жойылмайды. Қазір көріп атысындар, шегірткенің әлсіреп жүргендерін, өліп атқандарын, шығып атқандарын, осын бұл дәрінің эффектісі бар. Эффектісі жақсы болып отыр қазір. Шегірткеге қарсы күрес жүргізу кезінде арнайы техникалардың көмегі зор. Осы ретте Балқаш ауданы химиялық өңдеу жұмыстары үшін АН-2 ұшағы бөлінген. Ол бір ұшқанда 240 гектар алқапты дәрілейді. Бүгінде әуе көлігімен 35 мың гектар аумақтағы шегірткелердің көзі жойылды. Республикалық бюджеттен территориальный инспекцияға 206 мың гектарға ақша бөлінді. Бүгін күнгі 80 мың гектар уже обработка жасалған. Енді жергілікті бюджеттен 49 мың гектарға 85 миллион теңге бөлінді. Қазір 49 мың гектардың 42 мың гектары обработка жасалды. Бүгін күнгі 6 самолет, 18 жер техника жұмыс жасап жатыр. Шегірткен шоғырлаған көрген жері болса, әр ауданда штаб құрылға, сол штабқа хабарласып, айтып отырса, біз дер кезінде жаңа техниканы сол жерге жеткізіп, өңдейтін мүмкіншілігіміз бар. Осындай жарларға бәріне дәрі-дәрмек, техниканың бәрі толыққанды қамтамасыз етілген. Зиянкестермен күрес бір сәткеде тоқтамақ емес. Биыл бұл бағытқа облыстық бюджеттен 85 миллион теңге бөлінді. Сонымен қатар өңдеу жұмыстарына 18 техника мен 6 ұшақ жұмылдырылған. Және өңіріміздің әр ауданда зиянкестерге қарсы күрес ұйымдары құрылып, дәрілі жұмыстары қызу жүріп жатыр. Мадина Берқызы, Асхат Мұсабеков, Жетісу телеарнасы, Балқаш ауданынан. Кезек экономика жаңалықтарында онымен әріптесім Тоғжан Жалғасбек қызтаныстырады. Экономика саласында қандай өзгерістер бар?
Рахмет, Эльвира. Экономика секторын қолдауға осы жылдың екінші жартысында қосымша 240 миллиард теңге бөлінеді. Және Қазақстанда мұнай өндіру көлемі артады. Осы және өзге де экономика жаңалықтары сәлден соң. Қазақстанда мұнай өндіру көлемі артады. Кеше үкімет отырысында премьер-министр Кәрім Мәсімов мұнай өндіруді жоспардағы 74 миллион тоннадан 75 миллион тоннаға дейін көбейтуді тапсырды. Яғни 1 миллионға артпақ. Сонымен қатар Мәсімов қашаған кен орнын ағымдағы жылдың қазан айында іске қосуды міндеттеді. Ал Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы басқармасының төрағасы Сауат Мыңбаев қашағанның мұнайын қазаннан кешіктірмей бұрғылауды бастаймыз деп отыр. Оның тәуліктік қуаты 75 мың баррель. Ұлттық компания басшысы жоспарлы жұмыстар мерзімнен бұрын аяқталып жатқанын айтты. Ел экономикасын демеуге осы жылдың екінші жартысында қосымша 240 миллиард теңге бөлінеді. Ұлттық экономика министрі Қуандық Бишімбаевтың сөзінше, қомақты қаражат бюджеттік бағдарламаларды үнемдеу есебінен бөлініп отыр. Олар экономиканың өсіміне қолдау көрсетумен қатар Маңғыстаудағы құрық портындағы паром өткелін аяқтау және Елорда әуежайын жаңғырту сынды жобаларға жұмсалады. Ұлттық экономика министрінің айтуынша, 155 миллиард теңге шағын және орта бизнесті қолдауға кетеді. Қалғаны инфрақұрылымдық бағдарламаларға жұмсалмақ. Даму қорымен әкімдіктер шағын және орта бизнес үшін 23,9 миллиард теңге бөледі. Бұл туралы Бәйтерек холдингінің төрағасының орынбасары Ләззат Ибрагимова үкімет отырысында мәлімдеді. 2016 жылы даму қоры әкімдіктермен бірге отырып, жергілікті кәсіпкерлерді қаржыландыруға 23,9 миллиард теңге бөледі. Оның 13 миллиард теңгесі қордан, ал 10,9 миллиард теңгесі әкімдіктерден беріледі. Ләззат Ибрагимова бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 7419 кәсіпкерлік жобасы қолдау тапқанын мәлімдеді. Үкімет металлургия саласындағы қазақстандық брендтерді дамытуды көздеп отыр. 7-ші халықаралық тау-кен және металлургия конгресінде сөз алған премьер-министрдің бірінші орынбасары Бақытжан Сағынтаев осылай деді. Әлем нарығындағы қазақстандық титан үлесін 11%-дан 14%-ға дейін арттыру жоспарланып отыр. Қазірдің өзінде Қазақстанда Арселор, Полиметал сынды компаниялар жұмыс істейді. Бұл бағыттағы жұмыстарды күшейтпекпіз, деді Сағынтаев. Оның айтуынша, алдағы уақытта металлургиялық өнімдерге деген сұраныс артады. Бүгінгі валюта бағамымен таныс болыңыздар. Доллардың сатып алу бағасы 336 теңге 52 тиын, ал сату бағасы 338 теңге 72 тиынға дейін көтерілді. Еуроның сатып алу бағасы 376 теңге 45 тиын, ал сату бағасы 380 теңге 85 тиын. Рубльдің сатып алу бағасы 5 теңге 5 тиын, ал сатып алу бағасы 5 теңге 25 тиын. Бүгінгі экономика жаңалықтары осындай болды. Аман болыңыздар. Эльвира, кезек өзіңізде. Рахмет, Тоғжан. Ал біз жалғастырамыз. Польша үкіметі ланкестікке қарсы заң қабылдамақ, ал Сирияға көмек жеткізілді. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Франция астанасында ереуілшілер мен полиция қақтығысып 40 адам зардап шекті. Олардың 27-сі тәртіп сақшысы. Елдегі Европа чемпионатына қарамай кәсіподақ мүшелері еңбек заңындағы реформаға қарсы ереуілді тоқтатар емес. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше шеруге 80 мыңға жуық адам шыққан. Париждегі наразы топты тарқату үшін полиция күш қолдануға мәжбүр болды. Қақтығыс кезінде 60 адам қамауға алынды. Германиядан кейін Польша мемлекеті де ланкестікке қарсы заң қабылдауға ниетті. Елдің қауіпсіздік қызметін нығайту мақсатында полиция өкілдерінің санын көбейтіп, құзыреттерін кеңейту қарастырылмақ. Мәселен, олар енді мемлекетке қауіп туғызатын шетелдіктерді жедел түрде жер аударуға құқылы болады. Сондай құқық қорғаушылар күдіктілердің телефон қоңырауларын тыңдай отырып, соңынан бейне бақылау жүргізе алады. Электрондық пошта мен сәлемдемелер де қатаң бақылауға алынады. Осылайша барлау агенттігі азаматтардың бүкіл жеке мәліметтеріне қол жеткізбек. Тағы бір жаңалық, ұялы телефондар үшін сим-карталар қолда паспорт болған жағдайда ғана сатылмақ.
Сирияның Хомс қаласында соңғы 12 айда алғаш рет Біріккен ұлттар ұйымының қайырымдылық көмегі жеткізілді. Негізгісі азық-түлік. Хомс елдегі азамат соғысынан ең ауыр зардап шеккен қалаларының бірі. Қайырымдылық жүгі қаланың солтүстік бөлігіне жетті. Сондай-ақ Сириядағы ресейлік орталық Латакия мен Дейр-әз-Зор қалаларында бірнеше тонна қайырымдылық жүгі апарылғанын хабарлады. Фарида штатының Арланды қаласында қолтырауын суға алып кеткен екі жастағы сәби табылмай жатыр. Бұл оқиға бүкіл әлемге әйгілі Диснейленд саябағында болған. Құтқарушылар оқиға орнын қоршауға алып, судан баланы іздеп жүр. Куәгерлер мәліметінше қолтырауының ұзындығы 2 метрдей болған. Ал бүлдіршін су жағасында ойнап отырған. Мадина Берікқызы, Жетісу телеарнасы. Енді ел жаңалығы. Жаркент Арасан шақырат. Жетісу жеріндегі атақты шипажай бір мезгілде 300-ге жуық адамды қабылдауға қауқарлы. Онда жер астынан шығып жатқан емдік суы талай жанның дертіне дауа болған. Қазір шипажайда Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген 200-дей адам демалып жатыр. Жадыраған жазда арқаны кенге салып, тынығуда кім қаламасын ендеше ойланбастан Жаркент Арасанға жол тартыңыз. Бұл демалыс орнынан 1952 жылы геологиялық барлау экспедициясы таза мөлдір емдік суын тапқан. Содан бері 100 мыңдай адам ем қабылдады. Орналасқан жері ерекше. Жетісу Алатауының баурайында теңіз деңгейінен 1000 метр биіктікте Бура Қожыр өзенінің аңғарында салқын самалы есіп тұр. Күйбең тірлікті ұмыттыратын, денсаулықты жақсартуға лайықты таптырмас мекен. Мынау денеде болатын бөртпелер, мынау ыстықтан шығатын түрлі инфекцияларды да жоюғана балшықтың да және радонның көп көмегі болды ғой деп ойлаймын. Бір кел беринген адам құштарланып келуге асығып тұрасы жаз кезінде. Демалушылар көбіне мұнда сол жер астынан шығатын ыстық радон суымен шипалы батпағын аңсап келеді. Ол өз кезегінде бірнеше ауруларға ем. Мәселен, тыныс алу жүйесінде дерт барларға аяқ қолы сырқырайтындар мен асқазан ауруларына көмегі көп. Тері мен буын ауруларында жазады. Ал жүйкесі сыр бергендерді қалпына келтіруде Жаркент Арасанға жетер жоқ. Мұның бәрі медициналық тұрғыда дәлелденіп қойған. Радон деген радиоактивті элемент, рас радиоактивті элемент, бірақ бұл адамға, мына жәндікке, соның кейін жерде басқа өсімдікке өте бір пайдалы дүние. Ол барған жерінде алмасу процесін күшейтіп, қалған дүниені жоғалтатын қасиеті бар. Адамға керекті калий, кальций, фторий, йод мысалы, жаңағы сонымен бірге балшықтың да құрамында дәл сондай қасиеттер өте көп. Шипажайдағы емдік су кейбір ауруларға жақпайды. Дәрігерлер оны ашық айтып отыр. Қан аурулары, онкология деп айтамыз сондайларға. Аурайақ кезде болмайды радон су алуға. Бүйректің енді кейбір түрлеріне воспалительный процесстер болса, енді болады енді сол кейбір бүйректің кейбір түрлеріне болмайды. Сонымен қатар шипажайда негізі еммен бірге уқалау, электр тоғы, ауыз қуысын шайу секілді ем түрлері бар. Жатар орын 5 жұлдызды қонақ үйлердікінен кем емес. Тамақтанудың арнайы мәзірі дайындалған. Қысқасы ем алам десеңізде, дем алам десеңізде жағдайдың бәрі жасалған. Жұмыстың адамдарының бәрі өте керемет қарсы алады, өте керемет құрметтейді, бәрін жақсылап тамақтандырады, бес кірім ене, шубат, қымыз, өшін бәр жағыны өте тамаша. Қазір ғана ваннадан шықтым, өте жақсы. Осы санаторияға келгеніме өкінбейм, өйткені барлық условиялары ұнады. Шипажайда мүмкіндік шектелген азаматтарға да назар ерекше, оларға арналған жеңілдіктер бар. Ал түрлі емдеу кабинеттерінде білікті мамандар жұмыс істейді. Өткен жылы жаңа емдеу кешені салынды. Сөйтіп, жылдан жылға сауықтыру бағыты жаңаша серпін алуда. Жазда жаздық корпус бар. Ол ең арзан, демалушыларға қолайлы, іші салқын, жақсы, ол деген 7,5 мыңнан бізде демалуш бір күні. 7,5 мың. Оның ішінде кіреді 5 уақыт тамағы. Барлық лечениялардың түрі, ванна радоновый, батпақ, физиолечение, массаж, электрофорез, парафин және тағы да ем түрлері бар. Өзені бар, ауасы да, суы да таза, табиғаты көркем. Жаркент Арасанның қадірін біздің жұрт қазір жақсы біледі. Тіпті шетелдіктерді тамсандырған емдеу орталығы жылдың 4 мезгілінде сіздерді қарсы алуға дайын. Мұхит Тоқтасын, Гүлназ Мұстафа, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу арнасы, Жаркент өңірінен.
Күннің күрт суына байланысты шомылу маусымы кеш басталатын Алакөлдің өзінде бейл су әдеттегіден 15 күнге ерте жылында. Соған сәйкес халықта халық бірінші маусымнан бастап жаппай суға түсіп жатыр. Жалпы теңіз құрамымен бірде шипалы суы бар көлдің туристік әлеуеті жылдан жылға артып келеді. Сондықтан Алакөлге тығынуға ағылатын демалушылар да көп. Арасында елімізді былай қойғанда алыс жақын шетелден де келушілер бар. Жағалауда халық көбейген сайын құтқарушылардың да жұмысы қыза түспек. Өйткені басты байлық адам өмірі. Сондықтан мұндағы тынығушылардың қауіпсіздігін күнделікті жедел құтқару жасағы бақылайды. Қазірдің өзінде қайықтарын майлап, құрал жабдықтарын сайлап, сақадай сай барлығына дайын. Көлге келушілерге ескертетіні, суға шомылу кезінде қарапайым ережелерді сақтап, белгіленген аймақтан алысқа малтамауларын сұрайды. Ең бастысы балаларды көзден таса қылмаса дейді құтқарушылар. Алакөл өңірінің құтқару жасағында қазіргі уақытта 13 адам толықтай жұмыс жасайды. Көктім ауылында жылжымалы пост қойылатын болып жатыр шомылу маусымы кезінде. Демалушылардың көбеюіне байланысты біздің де мына құтқару жасағының жұмыстары күрделене түседі. Оған сәйкес күшейтілген режимде жұмыс жасаймыз. Енді спорт жаңалығы. Алакөл ауданы Лепсі ауылында грек-рим күресінен жасөспірімдер арасында республикалық турнир өтті. Бұл жарыс Бейжің олимпиадасының қола медалін қанжығалаған Нұрбақыт Теңізбаевтың жүлдесіне арналды. Спорттық шараға еліміздің әр аймағынан 130 балуан келіп қатысты. Олар 11 салмақ дәрежесі бойынша мықтыларын анықтады. Бұл жарыс Лепсі ауылында басталған Жетісу жұлдыздары республикалық турнирі аясында өтіп отыр. Осыған дейін олимпиада ойындарының жүлдегерлері Мәулен Мамыров пен Қанат Исламның атынан сайыс ұйымдастырылған еді. Бұл жолы Шығыс Қазақстан, Жамбыл облыстары мен Алматы, Талдықорған қалалары және Жетісу өңірінің үздік деген жас грек-рим стилінде күресетін балуандары жиналды. Бос кілемде барын салған өрендердің басты мақсаты Нұрбақыт Теңізбаевтың жүлдесіне арналған тұңғыш жарыстың жеңімпазы атану. Жасөспірімдер арасындағы жарыс өте керек деп айтуға болады. Өйткені бұларды қаржылай жағынан да мынандай қызықты қып та өткізіп беру кішкентай балалардың жігерін оятады. Өйткені осы жерде кешелігі байқалап қарап отырмыз. Бірінші орын алған, екінші орын алған балалар керемет қуанышта. Жас саңлақтар өздік өнерімен көзге түсуге тырысты. Өйткені осысында тамаша дайындық деңгейін көрсеткен балуан облыстық спортқа дарынды балаларға арналған мектеп-интернатының Лепсі филиалына оқуға қабылданбақ. Мамандардың айтуынша күрестің осы түрі республикамызда жақсы дамып келеді. Оны жарыс барысында аңғару қиын емес. Нұрбақта қарап бой түзеп олимпиада шыңын бағындыру барлығының аңсаған арманы. Осындай мақсат қойған балалар чемпион атанары сөзсіз дейді ұйымдастырушылар. Биылдан бастап бүкіл Қазақстаннан балаларды алайық деп отырмыз. Өйткені биыл тағы да қосымша тренерлер алып жатырмыз. Оларға жаңағы үйлерін салып, осы дайындап жатырмыз. Енді мына жерде өздеріңіз байқап отырсыздар, табиғаты, жағдайы бәрі балалардың жақсы. Сондықтан мықты тренерлерді шақырдық. Енді сол шығар мүмкін бір жылдың өзіне қазір балалар таласып осы мектепке оқысақ деген осыған түсіп деп осы жарыста кімдер жеңеді соларды уже жаңағы заметке аламыз. Мамандардың айтуынша балуандардың көпшілігі үшін бұл бәсеке жаз айларында болатын түрлі халықаралық жарыстар алдындағы дайындық кезеңі деуге толық негіз бар. Олар осы сында шеберлігін шыңда тәжірибе жинай алады. Сапалы балалар жаңағы әр ауданның мықты-мықты балалары қатысты. Мысал айта кететін болсақ, жарысымызда Қазақстан чемпионы Құрбаев және Тұраров деген балуандарымыз қатысты. Және облысымыз неше дүркін чемпиондары қатысты. Талдықорған қаласының спорт интернатының мықты деген балалар және Лепсі ауылының балалары өте мықты. Алматы облысында грек-рим күресінің жасөспірімдер арасында осы 2002-2003 жылғы балалардың арасында өте жақсы дамып келе жатқан байқалды. Осы жарысы командалық есепте Талдықорған құрамасы топ жарды. Облыс орталығының балуандары 10-ға жуық медальді иеленді десек, оның 6-уы алтын. Екінші орында облыстық Лепсі спорт мектеп филиалы танылды. Қола жүлде Қапшағай қаласының еншісіне бұйырды. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер мақтау қағаздарымен қоса ақшалай сыйлықтарға ие болды. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Талдықорғанда денсаулық сақтау қызметкерлері арасында қалалық спартакиада басталды. Бұл жарыс медицина еңбеккерлерінің төл мерекесі қарсаңында өтіп отыр. Жалпы осы спорттық шара 15 жылдан бері дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келеді. Сайыскерлер спорттың 4 түрі бойынша шеберлік байқасады.
Спартакиаданың салтанатты ашылуы Талдықорған медицина колледжінің спорт залында өтті. Нағы осы алаңда қатысушылар волейбол, үстел теннисі және шағын футболдан өзара мықтыларын анықтайды. Сонымен қатар зияткерлік ойынлау өнері бойынша да жарысқа түсуде. Негізгі мақсат медицина қызметкерлері арасында салауатты өмір салтын қалыптастырып, халыққа үлгі өнеге болу. Мақсаты осы спартакиада осы шараның денсаулықты сақтау және де нығайту. Салауатты өмір ұстану. Медицина қызметкерлері күнделікті жұмыстағы ақ халаттарын спорттық киімдермен алмастырған. Олар ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол ізде деген қағиданы ұстанады. Жүгіріп, секіріп, доп тебі түрлі аурулардың алдын алады. Спорт денсаулық кепілдейді олар. Бәріміз осы барша талдықорғандықтарды спортпен шұғылдансын деп, денсаулықтарын жақсы шынықтырады деп. Сол үшін өзіміз жылда осындай спартакиадалар спорт мекемелері арасында өткіземіз. Бәрімізге денсаулық. Бұл жарыста командалық есепте бас жүлденің негізгі үміткері болып, облыстық аурухана танылған. Бұл ұжым жылда үздіктер қатарынан көрініп келеді. Оларға биыл Талдықорған қалалық емханасы мен медициналық колледж командалары айтарлықтай бәсекелестік танытпақ. Жарқын Нұрланұлы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Жаңалықтар бүгінге осы. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.